Алматы қалалық алқасының адвокаты мас күйінде блокбекетті қиратып, патрульдік көліктегі екі полицейдің өмірін қиған BMW маркалы көліктің жүргізушісіне қандай жаза қолданылатынын айтты. Айыпталушыға 345-ші баптың 4-ші бөлігі, абайсызда екі немесе одан да көп адамның өліміне әкеп соққан жол қозғалысы ережелерін бұзу бойынша 7 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қолданылуы мүмкін, дейді қорғаушы Балқыбек Буранов. Естеріңізге сала кетейік, 25 мамыр күні 1992 жылғы азамат көлігімен Алматы облысы Көксай шағын ауданында орналасқан блокбекеттегі қоршауды бұзып, патрульдік көлікке соқтығысқан болатын. Салдарынан полиция қызметкері 42 жастағы аға лейтенант Жарас Жанғазиев пен 1994 жылы туған полиция сержанты Дастан Әбдіқанов көз жұмған еді.